Елбасының дәстүрлі көктем шуағы атты әйелдер қауым өкілдерімен кездесу жайлы арнайы шығарылымды біздің арнамыздан кешкі сағат 21:30-да тамашалай аласыздар. Хабар 24 арнасы қосулы болсын. Бүгінде әйелдер қоғамның барлық саласында еңбек етеді. Соңғы жылдары әсіресе мемлекеттік қызметте ерекше белсенділік танытып жүрген қыз-келіншектер көп. Солардың бірі Шығыс Қазақстан облысы Тұрғысын ауылының әкімі Динара Қожанова. Алтай ауданындағы ірі елді мекендердің бірін басқаруға кіріскеніне көп уақыт бола қоймаса да, атқарған жұмысы халықтың көңілінен шығып отыр. Бүгінгі мерекеге орай жас әкімнің бір күндік жұмыс кестесін әріптесім Олжас Керейхан біліп қайтты. 450 үй бар ауылда. Ауыл әкім үшін белгіленген кестемен жұмыс істеу сирек болады. Әсіресе қысы 7-8 айға созылатын өңір үшін барлық саламен ауылдағы әрбір тұрғынның жағдайынан хабардар болу міндет. Сол үшін қызмет көлікті де қажет болса ауыр техниканы да жүргізе білу шарт. Сонда ғана халықтың сенімінен шығасың. Менің байқағаным, әкім болып қызметке тұрғаннан кейін ауылдықтар жаңалық тосады сізден. Қалай болады екен, қандай жақсы істер атқарады екен, сенуге бола ма, болмай ма деп. Бәрі сенімен қарап отырғанда, егер айтқаныңда тұрып, жұмысты жүргізсең, сенің артыңнан еріп, көмектесіп өздері бағыт-бағдарларын беріп, қолдарынан келген көмектерін аямайды. Динараның Тұрғысын ауылында әкім болғанына бір жылдан асты. 1000-нан астам тұрғыны бар елді мекенде бұған дейін қордаланып қалған біраз мәселе болған. Кезінде істен шығып қалған құдықтың бірін іске қосып үлгерді. Нәтижесінде зейнеткерлер ауыз суды ауыл іргесіндегі бұлақтан тасу машақатынан құтылды. Ал былтыр көктемде ауылда 8 үй тасқын судан зардап шекті. Аудан басшылығына шапқылап жүріп, осы баспаналар жөнделгенше басы қасында болды. Көптеген жұмыстар атқарып жатыр осы ауылдың ішіндегі су мәселесімен. Міне үлкен бір құбыр мәселесі болды бізде, ол қиыншылық болып еді. Одан кейін жалпылама міне түргейіпі жайлы міне ауылдың тазалық мәселелерін толық шешкен. Жалпы Динараның мемлекеттік қызметте жүргеніне 15 жылдан асқан. Бұған дейін Өскемендегі бірнеше мекемеде еңбек етсе де ауылға келе сала бел шешіп жұмысқа кірісті. Жас әкімнің айтуынша кез келген мәселені келісіп қолға алсаң шешілмейтін түйін болмайды. Ол үшін әсіресе ауыл тұрғындарының қолдауы қажет. Шаруашылық жағынан мен кей нәрсені білмеймін. Сол себепті ауылда бір адамдар бар, өзім сыйлайтын үлкен адамдар. Барлығын шақырып ап, ақылдасам, қалай жасаймыз деп. Динараның ең негізгі жоспарларының бірі ауылда мәдениет үйін салу. Келесі жылы орталықтандырған су жүйесін тарту үшін жобалық сметалық құжаттарды дайындап қойған. Енді осы жұмыстар ауыл тұрғындарымен бірге атқарып шығуды ойлап жүр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.